Алматыда тұрғындар өзен жағасынан жаңа туған нәрестенің мәйітін тауып алды. Кіндігі байланбаған күйі пакетпен әкеп тастаған шақалақтың қанша уақыттан бері сол жерде жатқаны белгісіз. Ал тәртіп сақшылары өз баласын тастап кеткен ананы қазір іздеуге кіріскен. Бірақ әзірге ешқандай ақпарат жоқ. 9 айлық шақалақтың өлі денесін тұрғындар дәл осы өзен жағасынан тауып алған. Кімнің қалай әкелгенін ешкім білмейді. Қазір мұнда медициналық қолғаптарға толы, себебі тексеру жүруде. Ал тұрғындар оқиға түнде болуы мүмкін деп болжап отыр. Өзеннің жағасындағы көше көпшіліктің ары-бері қатынауынан бөлек ит серуендететін орын екен. Екі күн бұрын Ксения Батыраеваның танысы кеш қарайы күнделікті әдетінше осы маңға келген. Айнала қараңғы болғандықтан ит целлофан пакетке жақындап үре бастапты. Болған жағдайды көріп әбден шошып қалған. Сәбиді тауып алған кезде целлофанның ішінде болды. Маңдайы соққыдан болуы керек жарылған. Тіпті кіндігі де байланбаған екен. Жаңадан туа сала тастап кеткен. Нақты неше уақыт жатқанын білмейміз. Себебі тауып алған уақытта денесі көгеріп кетіпті. Сұмдық жағдайды ести сала маңайдағы еріктілер мен тәртіп сақшылары бірден нәрестенің анасын іздеуге кіріскен. Бұл аумақта барлығы дерлік бірін-бірі жақсы таниды екен. Әуел баста осында тұратын екі азаматшаға күдігіміз болғанымен тексере келе олардың қатысы жоқтығын анықтадық, дейді Ксения Батыраева. Ал полиция департаментіндегілер өлі табылған шақалақтың анасы әлі күнге дейін анықталмағанын хабарлады. Қазіргі уақытта тергеу жүріп жатыр. Нәрестенің табылу дерегі бойынша қазіргі таңда Түрксіб аудандық полиция басқармасында сот алды тергеу амалдары басталып кетті. Тиісті сараптамалар тағайындалды, басқа да мән-жайлар анықталу үстінде. Бұған дейін де талай мәрте қайталанған жағдай қоғамға үрей туғызса да, аналар туған сәбиінен құтылудың түрлі жолына барып жатыр. Көшелер мен қоқыстарда қалып көз жұмғандары қаншама. Ал психолог мамандар адамдардың мұндай жағдайға баруы құндылықтардың төмендеуінде дейді. Ата-ананың жауапкершілігінің осалдығы бұл жерде ата-аналар кодексінің кемшіндігі. Қазір ата-аналардың өзі де сол баланы тастап кеткен қыз болама, ол жас өспірім болама, жеткіншек болама, соның өзінің де тәрбиеленген ортасы бар ғой, ата-анасы бар. Бірақ сол сенімнің отбасындағы бір-біріне деген жоқтығы. Қазіргі уақытта көкек ананы іздестіру жұмыстары жүргізілуде. Қылмыс болған аумақтағы тұрғындар көлікпен сырттан әкеліп, бәз біреулер тастап кетуі мүмкін дегенде болжамның бар екенін айтады. Істің мән-жайы алдағы уақытта белгілі болмақ. Бауыржан Жақсымбет, Думан Сүлеймен, Информбюро, Алматы.